Енді бір қатыларына көпайтырыш ба, дәрізай көтарысына көріп шығамыз. Құйдегі мысалларына ұрғанып шығамыз. Бірінші мысал. Бір қатына құйдегі бір қатке көпайтырыш керек. Бұны үшін біз коэффициентларына бір жәге кетіріп жазамыз. 3 көпайтыру тұр. Көпайтыру. Аларына бір жәге кетіріп жазамыз. Аның квадраты көпайтыру. Аның 5-ші дәрежесі. Бәларына қам бір жәге кетіріп жазамыз. Бәнің 3-ші дәрежесі көпайтыру. Бәнің 4-ші дәрежесі. Әне енді үйқарда әтірген формулалардан пайдаланамыз. Бұрда 3-ні түрге көпайтырсек 12. А квадрат көпайтыру, А дәрежесі 5. Бұнда дәреже көрсеткішілері қошыларды, чүнкі асаслары бір қал. А дәрежесі 7 болады, көпайтыру. Б дәрежесі, бұрда асаслары бір қал, демек дәреже көрсеткішілері қошыларды көпайтыргенде. 3 қошу 4, 7 болады. Шындай қылып, бұл 2-та бір қатының көпайтмасы 12, А дәрежесі 7, көпайтыру, Б дәрежесі 7 деген тең болды. Енді екінші мысал. 5 А, Б дәрежесі 6-ны көпайтырамыз. 2 А куб, Б дәрежесі 5, С ге. Мына бұл жерде 2-та бір қатыны көпайтырсын көріп шығамыз. Сондар алақыда көпайтырлар, яғни коэффициентке көпайтырамыз. 5 көпайтыру 2, 10 көпайтыру. А көпайтыру, А дәрежесі 3. Бір жәге келтіріп жазамыз. Б дәрежесі 6, көпайтыру, Б дәрежесі 5. Көпайтыру, С бұнда жоқ. Бітті С бар, екіншісі де С-ні өзіне жазамыз. 10 көпайтыру. Біріншісі де А-ның дәрежесі, дәреже көрсеткіші жазылмаған. Біз бұл жерде 1 бар деп түсінеміз. Әрі енді оларды көпайтырамыз. Көпайтырылғанда дәреже көрсеткішілері қосылады. Нәтижеде А дәрежесі 4 қосыл болады. Б дәрежесі 6-ны Б дәрежесі 5-ке көпайтырсек. Б дәрежесі 6 қосу 5, 11 қосыл болады. Көпайтыру. С-ні өзіне жазамыз. Шындай қылып, бұл 2-ті бір қатының көпайтылмасы 10, А дәрежесі 4, Б дәрежесі 11, С-ге тең. Біз бұл қарфлар орасындағы көпайтыманы, көпайтыру белгісіні жазбасақ қан болады. Яғни 10, А дәрежесі 4, Б дәрежесі 11, С-де жазамыз. Бұл жерде орасында көпайтыма бар деп түсінеміз. Енді бір қатыларының дәрежесін көріп шығамыз. Мына бір қатының квадратын қысаптайық. Тең. 3-нің квадраты. Көпайтыру. А квадратының квадраты. Көпайтыру. Б кубының квадраты. Тең. 3-нің квадраты 9 болады. А квадратының квадраты А дәрежесі 4-ге тең болады. Б кубының квадраты Б дәрежесі 6-ге тең болады. Шындай қылып, берілген бір қатының екінші дәрежесі 9, А дәрежесі 4, Б дәрежесі 6-ге тең болады. Енді мына бір қатының 3-ші дәрежесін қысаптаймыз. Әрі етіп алып берейін, мәнфи санның коэффициент минус 2 тақсым 3, мәнфи сан. 3-ші дәрежесін қысаптағанымызда, тақ болғаны үшін мәнфи санның тақ дәрежесі мәнфи болады. Сөйлем үшін минус 2-нің кубы, бөліп 3-нің кубы, А дәрежесі 3-нің кубы, Б-нің кубы, Б дәрежесі 1-нің кубы. Әкей қысқа қалып, біз бөнің көбі деп өлшіміз мүмкін. Тең, минус. 8, бұлу 27, көпайтыру. А көп дәрежесі 3, Б
daraja ko'rsatkichlari ko'paytiriladi. A darajasi 9, B darajasi 3. Shunday qilib, bu bir qatning 3-chi darajasi, quyidagi songa teng bo'ladi. Endi bir qatning darajalari qatnashgan ifodalarni soddalashtirishni ko'rib chiqamiz. Ushbu misolni ko'rib chiqamiz. Bu yerda dastlab biz kvadratlarni hisoblaymiz. So'ngra esa biz hosil bo'lgan bir qatlarni ko'paytirib chiqamiz. Teng minus 2 ning kvadrati manfiy sonning kvadrati musbat bo'ladi. Bo'ladi. A kvadratning kvadrati a darajasi 4 deb yozishimiz mumkin endi. B kubning kvadrati b darajasi 6 bo'ladi. Ko'paytiramiz. Endi ikkinchi qatning kvadrati 0.12 ning kvadrati 0.104 ko'paytiramiz. A kvadrat ko'paytiramiz. B kvadratning kvadrati c darajasi 4 bo'ladi. Endi koeffitsientlarni ko'paytirsak, 4 ko'paytiramiz 0.104 0.116 ko'paytiramiz. A darajasi 4 ko'paytiramiz A kvadrat. A darajasi 6. B darajasi 6 ko'paytiramiz B darajasi 4. 6 qo'shib 4 10. B darajasi 10 bo'ladi. Shunday qilib, berilgan ifodaning qiymati quyidagi bir xatga teng bo'ladi.